Қытайда балықшылар табысы жылдан жылға артып келеді. Халықтың жағдайы жақсарған сайын теңіз өнімдеріне деген сұраныс артқан. Оның үстіне үкімет балық өндірісін дамыту үшін шаруаларға түрлі субсидия бөледі. Былтыр балықшылардың жылдық табысы 9%-ке артқан. Ресми мәлімет бойынша өткен жылы шаруалардың жылдық орташа табысы 18 мың юаньға жетіпті. Бұл шамамен 970 мың теңге. Қытайдың шығысы мен оңтүстік шығысында мұхитпен жағалай жатқан провинцияларында балық шаруашылығы өте жақсы дамыған. Жалпы теңіз өнімдері саласындағы жылдық айналым 367 миллиард долларды құрайды. Бұл елдің жалпы ішкі өнімінің 4%-ы. Қытай былтыр 64 миллион тонна теңіз өнімін шығарған. Оның ішінде балық қана емес, бақашаян, балдыр, теңіз құрттары және сегіз аяқ етінің өнімдері де кіреді. Соңғы жылдары өзендер мен көлдерде балық саны мен теңіз жәндіктері күрт азайып кеткендіктен, Бейжің билігі мұхитқа шығып, алысқа жүзетін кемемен балық аулау саласына назар аудара бастады. Қытай ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметі бойынша, мемлекеттен субсидия алатын флотқа 2020 жылға дейін балық аулау көлемін 2,3 миллион тоннаға жеткізу міндеттелген. Ал ел ішіндегі өзен көлдерге жаппай ауыс алуға болмайды. Жыл сайын экожүйені сақтау үшін көктем мен жазда мораторий жариялайды. Бұл кезде шектеу енгізілген аймақтағы балықшыларға жергілікті билік өтемақы төлейді. Теңіз өнімдерін саудалайтын Ли Юнцюн жылдың екінші жартысында табысы жақсы болатынын айтады. Жалпы қытайлықтар асқазанға жеңіл, әрі пайдалы теңіз өнімдерін көбірек тұтынуға тырысады. Қазір оның бағасы да бір қалыпты. Өйткені балық аулау маусымы аяқталған жоқ. Өзіңіз көріп тұрғандай жаңа жылдың алдында саудамызда жақсы жүріп тұр. Жалпы Қытайда теңіз өнімдерін өңдейтін 9600 компания бар. Кедендік статистика бойынша былтыр экспорт пен импорт көлемі 8%-ке артып, 32,5 миллиард долларды құрады. Бұл жаңа тарихи рекордтық көрсеткіш. Соның ішінде импорт 21%-ке өскен. Ішкі Қытайдағы халықтың теңіз өнімдеріне деген сұранысы да артып отыр. Нұрбек Бекен, Жансуй, Хабар 24, Қытайдан.